барғанда. Мысалы, например, мен здесь базарға, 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 мен базарға, куда? Ға, ге – это направление, ға, ге – направление. Да, де, та, те – это место. Мен – это я, первое лицо. Базарға – куда? Барғанда, бар – основа глагола, барғанда. Когда? Значит, когда я пошла на базар. Мен базарға барғанда, ага, алма сатып алдым. Алма сатып алдым. Алма сатып алдым. Когда сатып алдым. Мен базарға барғанда алма сатып алдым. Это, значит, это сложно подчиненное предложение. Первое простое предложение мен базарға барғанда. Второе простое предложение – это алма сатып алдым. Әрі қарай генде это мягкий вариант. Е, е, смотрите. Везде мягкие варианты.